қайырлы күн, құрметті көрермендер! Бүгін сіздерге TUI деп аталатын жасанды интеллект бағдарламасын көрсетейін деп отырмын. Ең алдымен TUI бағдарламасына Google-мен тіркелсеңіздер болады, немесе email-дарыңызды жазып тіркелсеңіздер болады. Мен мына жерде өзімнің Google аккаунтыммен тіркеліп жатырмын. Жалпы мен кез келген платформаға осы дайын Google аккаунтыммен тіркелемін. Email-ға өз Google түсіп тұр. Name деген жерге өздеріңіздің есімдеріңізді, никнейм солай жазуға болады. Complete sign up деп басамыз. Енді көбінесе бұл ағылшын тілінде сабақ өтетіндерге пайдалы болар, бірақ та үстіңгі жағында переводчик тұр, демек сіздер орыс тілінде де пайдалана берсеңіздер болады. Енді маған ағылшын тілінде, мен ағылшын тілін түсінгендіктен мен ағылшын тілінде жасап жатырмын, түсіндіріп отырамын. Міне мына жерде жаңағы не үшін пайдаланасыз, соны таңдау керек. Мен English teacher at school дегенді таңдадым. Міне мына жерде уже маған бастапқы беті ашылып тұр. Қандай мүмкіндіктері бар жаңағы оқылым, айтылым, тыңдалым дағдыларын жаңағы жасауға болатыны жайлы көрсетіліп тұр. Көріп отырғандарыңыздай, project, жаңа проектіні работаларды да жасайды екен. Exam preparation tips деп тұр, я? Емтиханға дайындауға болады екен. Қарасаңыздар, мүмкіндіктері өте көп. Бұл жерде true-false жасасаңыздар болады. Speaking-қа жаңағы тақырыптарды беруге болады балаларға. Белгілі бір аудио-видеоны қосып қойып, соған сұрақтар дайындасаңыздар да болады. Яғни бұл жасанды интеллект болғандықтан кез келген тақырыпты жазсаңыздар, ол соған байланысты сіздерге тапсырмаларды өзі жасап береді. Міне, learn and practice деп тұр. Жаңағы тәжірибе практикалық жұмыстарды да жасауға болады. Яғни онлайн тақта сияқты осы жерде жазып, өздері өз ойларымен бөлісе береді. Мына жерде word translation matching, бір-біріне matching жасайды сөздерді. Яғни бағанағыдай айтқандай мүмкіндіктері өте көп. Егер өздеріңіз орыс тіліне аударып, жаңағы оқып көрсеңіздер болады. Міне, грамматика бойынша мысалы сөздерді бөлу, иә, was, play, such деп тұр. Соны орын-орына қояды. Сосын create exercise, әртүрлі жаттығулар жасайды екен. Make your students speak, сөйлегенге тақырыптар, идеялар. В общем, мына жерде мүмкіндіктері өте көп. Енді жоғары жағында free деп жазылып тұр, яғни ол бізде бесплатный версиясы. Осыларды көр деп бізге беріп тұр. Try it деген ол жаңағы попробовать деген сияқты ғой. Міне осын бастым мен біріншісін. Енді мына жерде бізге жаңағы көрсетіп тұр. Мына жақта tools жаңағы настройкасы тұрады екен. Так, essential vocabulary on the topic. Topic мына жерде теманы жазуымыз керек. Теманы жазғаннан кейін parts of speech таңдау керек екен. Оқып алайық. Не, сол жақта көріп тұрғандарыңызды reading, vocabulary, writing деп тұр, әр түрлі тағыды бойынша жазылып тұр. Және де language, English деп тұр, әншіде ағылшын тіл таңдалып тұр екен. Tools деп тұр тоже. Қажетті құрал жабдықтары. Қазір белгілі бір тақырыпты жазып көрейік. Бір тақырыпты жазып көрсек. Мысалға, hobbies деп жазып көрейік. Hobbies тақыры бойынша не жасап береді екен. Енді мына жерде не таңдаймыз? Сын есім, зат есім, етістік. Так, сын есімді таңдайық, adjectives.
Сонда хобби бойынша бізге сын есімдерді шығарып берді, және ары қарай не істеуге болады, қандай тапсырмалармен жаңағы жалғастыруға болады. Міне мынандай жасыл көк жазулар шықты. Don't stop, яғни тоқтама дейді. Ары қарай келесі жаттығуларды қандай жаттығулар жасауға, мысалы discussion questions, сұрақтар, иә, дискуссия жасауға, advantages and disadvantages, find facts дейді, advantage disadvantage, пайдасы зияны деген сияқты, диалог деп тұр, текст құрастыру, эссе тақырыптарын беру деп тұр, four opinions, төрт өзіңнің көзқарасыңды айт деп тұр, иә, окей деп басайық, түсіндік бұны. Так. И астында көкпен жазылып тұр, word definition matching, яғни сөздерді бір бірімен сәйкестендіру, сөздікпен жұмыс деп тұр, communication, бір бірімен жаңа балаларды араластыруға. Енді жоғары жақтағы нәтижені көрейік. Біз жазғанымыз бойынша hobbies adjective деп бастым, хобби тақырыбына бізге сын есімдерді беріп тұр. Міне fun, exciting, interesting, қызықты, көңілді дегене. Сондай етістікте ой сын есімдерді беріп тұр. Енді осыған байланысты балаларға сөйлем құратып жіберуге болады негізі сабақ үстінде. Енді мына жерде бізге қандай тапсырмалар беріліп тұр. Міне rephrase with word given деп тұр, берілген сөздерді қайтадан перефразируй деп тұр, иә, сөйлемдерді. Так, four opinion дегенді басайық. Осы жерде level таңдауға болады екен, яғни деңгейін, оқушылардың деңгейін, иә, A1, A2, B1, B2 деп оқушылардың деңгейін таңдауға болады. И мына жерде сіздерде төрт көзқарас шығып тұр. Ары қарай оқушылардан сұрауға болады, сен қайсымен келісесің, қайсымен келіспейсің, иә, өз ойыңды айт деген сияқты. Сосын reading bits and pieces деп тұр мына жерде. Енді бөліктер, invitation жаздыртасыздар, мысалы шақыру билетін жаздыртасыздар ма, қайсын таңдайсыздар, соған байланысты. Target vocabulary деп тұр, міне time for a quick read, тез тез оқиды да тоже өз ойларын айта алады. Ары қарай тағы да тапсырмалар сіздерге don't stop, тоқтама деп тапсырмалар беріле береді. Яғни бір сабақты осы hobbies тақырыбына бастап аласыздар да ары қарай жалғастыра бересіздер, тапсырманы бере бересіздер, бере бере уже мына жасанды интеллект өзі ары қарай тапсырманы өрбіте береді. Мына жерде енді ұнады ма ұнамады ма дегенге мен лайк басып жатырмын. Келесі тапсырма create a text on certain topic деп тұр, яғни берілгенге мәтін құра, берілген тақырыптар бойынша мәтін құра деп тұр. Так, мына жерде деңгейін ауыстырайық, жанр текст или fictional story дегенге ауыстырайық. Әңгіме, қызықты әңгіме, не топик беріліп тұр бізге, дайын топик тақырыптар. И осыған мысалы осындай қысқаша ғана мәтін құрастыруға болады екен. Енді осы мәтін бойынша ары қарай уже мәтін бойынша жұмысқа қандай тапсырмалар жасауға болады, не көкпен жасылмен солар шығып тұр. Міне true false statement жасауға болады, иә. Мына жерде текст деп тұрады, текстқа өзіңіз бір кез келген мәтінді қойсаңыз болады, немесе бағанағы мәтін, бізге шығарып берген мәтінді қойып true false жасауға болады. Яғни сіздер сабаққа дайындалған кезде мұғалімдер, иә, ойланып қандай тапсырма жасатам, осыдан кейін қандай тапсырма жасатсам екен, иә, барлығын ойланып отырмайсыздар. сабақ үстінде осының барлығын 45 минуттың ішінде жасата беруге болады. Отырып алып бізде бүгін қандай тақырып, міне мынандай, иә, там сөздік, сөздікпен жұмыс, сәйкестендіру, true false, барлығы эссе жазу, speaking тақырыптары, өз көзқарасын білдір, иә, opinion, яғни жалғастыра берсеңіздер болады. Міне енді writing тапсырмасы бойынша create matching exercise word definition деп шықты уже. Writing бойынша жаңағы жаттығуларды, сөздерді бір бірімен сәйкестендір деген сияқты. Көріп тұрғандарыңыздай бағыттар бойынша тапсырмалар өте көп. Өздеріңіздің мына жерде сөздеріңіз жазылды, түзе мәжик деген баса саласыздар, фиолетовыймен тұрған, и тапсырмалар дайын. Мына жақта тілдер тұрады екен, English Britain, English American, және қандай ағылшын тілі сізге ыңғайлы. Міне vocabulary бойынша тапсырмалар, matching, extract, word translation деп тұр, writing, speaking, grammar деп тұр. Мына жерге сурет,
суретті қойып, сол сурет бойынша ары қарай өз ойларын айта алады. Мына жақта текст қоясыздар, бір артық сөзді табады, немесе ішінен бір сөзді таңдап алу керек, е? Сын есім, зат есімдерді тап деген сияқты. Не, listening тапсырмасы бойынша енді. Не, writing, essay topics, essay тақырыптарын береді дайын. Диалог, speaking, диалог тақырыптары, аудио, видео, discussion. Аудио десеңіздер, аудио жасап береді, тыңдалым жасатып жүресіздер сабақта. Грамма, грамматика бойынша, е? Тоже бір суретті қойып, image to text деп тұр ғой үстінде жоғары жағын, сол жерге сурет қойып, мысалы present simple бойынша осы шақта айтып бер, немесе present continuous-та осы суретті суреттеп бер деген сияқты. Міне тоже тексті жазып қойсаңыздар болады екен мына жерге. Видео ұнады деген ойдамын, міндетті түрде лайк басып тіркеліп кетіңіздер және бөлісіп отыруды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға рахмет, тағы да қызықты видеолар күтіңіздер.